Төртінші сабақ. Мынау кітап. Балалар, мынау кітап па? Дети, это книга? Иә, бұл кітап. Да, это книга. Балалар, мынау дәптер ме? Дети, это тетрадь? Жоқ, бұл кітап. Нет, это книга. Мынау кітап па? Это книга? Мынау қарындаш па? Это карандаш? Мынау қалам ба? Это ручка? Мынау дәптер ме? Это тетрадь? Мынау кітап па? Иә, бұл кітап. Мынау кітап па? Жоқ, бұл кітап емес. Толықтырып айт, дополни. Мынау кітап па? Это книга? Мынау дәптер ме? Это тетрадь? Мынау қарындаш па? Это карандаш? Мынау қалам ба? Это ручка? Бұл қарындаш па? Иә, бұл қарындаш. Сөздік. Новые слова. Кітап – книга, дәптер – тетрадь, қалам – ручка, қарындаш – карандаш.